маған осының өзі жетерлік та. Біз ел билікке де бәріне бата шығар, шабуылды біз көрсетерлік та. Ал енді сонан кейін орындамай көрін. Сонан кейін орындамай, міне сол шарт солай қою керек та. Осы біз әруақтардың Құдайдың берген хабарын жеткізіп, сонан кейін орындамай көрсін. Бірақ біз бірақ енді оған тағы оралып қалатын сіздердің үйлеріңіздегі жағдай бір. Екіншіден қазір біздің арамызға енді осылай келетті өшілерге кейінетіндер, өшілерге не батына қосыла береді. Бұл келіп енді сендер тоқтатады. Сендерге табақтасып отыр, сендермен бірге ұйықтайды, сендермен кеткен сол мұны есіп бәрі ала сынықтан басқан бәрі жығады. Қазақта айтқанда. Ана жығады нәрсе. Бірақ кімнің мұны жанарғып сендерге оп оңай, сендерге ештеме жықтырмасын бір бөлмеге қамап қойып, үйден тамақты сыртқа да шығармай, тіптен әжетхана үйдің ішінде соны жасады да, сыртқа да шықпайсыңдар деп. Бұл ана жықтырмау үшін. Соның өзінде оларды қалып қойған заттарды біз бір жерде сосын аластайтын талаптар мысалы үйде. Сондықтан бұл айтып отырған осында енді мына сол орданың көшірмедесін барлық жерде, Қазақстанның барлық жерінде біз не оның керек. Сосын енді осын дайындау мінекей. Кім жүрек көзіңге бұны кім болсын бұны қазіргі бұрынғы ақылдан ғана ашылған 7600 бар. Аққу сұңқарлар бар екен, солардың ішінен енді бір 10%, бір 5% шықса да, соларды сендер енді дайындаушы болуларың керек. Әуелі адамның жолы ашылу үшін, адамның бір неге қадам басын, ең бірінші жаңағы бірінші міне дәрет, жанар өтіп міне мойнымның өзі қалғанатын керек. Мойын ашық жүрген аққу, аққу емес ол бата болмайды. Оның бәрі жалған. Енді амал жоқ мойынында өзін аштың ба, енді бәрі сенің батаңа бұзылады, оны айналып келгенде теріс ақпарат бересіңдер, халықтың обалына қаласыңдар. Бір жағынан енді қазір бізде енді обал сауап деген. Осы уақытқа дейін ата жолында аққу сұңқарлар халықтың обалына қалды. Ағылдың кезінде ғана сауап болды, ағыл кеткеннен кейін обал болды. Обалына қалдыңыздар. Бәрімізде міне қазір енді соны орын толтыру керек. Басқа қандай енді айтатындарыңыз айта беріңіздер. Кімнің ойында бар, не сауалдарыңыз бар? Енді мына Россиядан келген аққуларымыз енді өз әзі сауал сұрап қоймаймыз дейді, біз тыңдаушымыз дейді тек. Сосын мына тіл туралы жаңа айтып отыр ғой, кім бұндай жаңа айтып берді, ағыл болса тілді ұмытып қалды деп. Бұл да ана біздің тіліміздің өзі мына файл сияқты. Менің өзім тілімде орысша үш әріпті қосып сөйтетіндей қалатынмын. Соны зорға дегенде шығардым да. Сосын енді менің сөйлеу мәнерім бар еді. Сонда айтатын хайдартан батасын сұрап, сенің де ойланып сөйлейтін күнің бар еді. Бір жаңғалық едім да. Неше түрлі әйтеуір нелер қосып сөйлеп сөйлейтін. Сосын мен айттым, мен кім өзгертеді сонша деп. Қалай өзгертеді деп. Сөйте-сөйте мына тілдің өзі мына ақпараттық түрде біздің мына бұрынғы мына кириллица деген келме жазылған бұл таңбасы болады. Сол ақпараттық түрде біз жалғанады екенбіз. Мен өзім соны байқадым. Адам ұғымдылығы дейді, ақыл сияқты сол тілдің қуаты енеді. Тіл қуаты енген кезде бұрынғы түсінбей жүрген сөздерін түсінесің. Бұрынғы білмей жүрген нәрсені түсінесің. Бұрын біреу саған бір сөз айтса, соған елемейтін болсаң, анау сенің анау салмағы сол жүрегің жарылып кетеді жаздайды. Неге маған айтты екен деп. Міне осында бұл тілдің маңызының өзі қазір осы біз енді қазақ тілін осы әуелі әмбелер арқылы біз енді әлемге тарата аламыз. Кез келген орысты, кез келген неміс кәрісті қазақша сөйлетуге болады. Міне ата жолының құдіреті. Осыны сендер хикметін пайдаланыңдар. Сондықтан тағы осыны жаңағы айтқанды қайдаланып, орысша бағыз немісше кәрісше барды деген жоқ. Бұны ұмытыңдар. Өйткені ол қазір өзіміз аяғымызды тұрмай атқанда мына әруақтар қазір тап таза Құранның үніменен орысша сөйлеп кетеді, Құранның үніменен немісше сөйлеп кетеді деймін, оның бәрі өтірік. Өйткені Құранның жеті үні қазақ тіліне әлі ашылғанда жоқ. Сендер төртте тұрсыңдар, ана орысша батау деген ол жоқ. Сондықтан енді ғана орыстар келеді, немістер келеді, кәрістер келеді, осыған біз аудармашыны пайдаланамыз. Қазақша баталып тұресіңдер, ол көріңдер байқап, үн қазы бұрынғы ағылдың кезінде баталар, ана жүрекке еніп тұрады, түсінбесеңдер адамды қарылай бір не қылып тұрады жегіп. Сосын ана сөзде, ағылдың кезінде сөзде кие бар тұғын. Айтқан сөз, неге қазір батаңыз дейді, айтқан сөз ем болады. Мен байқаған, мен өзім мына медицинаны көп зерттедім, дәрігерлердің арасында көп жүрдім. Сосын мына магияларды көп зерттедім, черный белый, красный магия деген неше түрлерін бәрі зерттедім, дәрілік шөптерді жасап, шөптерін дәрі сөйтіп жүріп ата жолына келген. Гипноз дегенді оның өзі соны меңгеріп, оның мен қызық етті, бір нәрсе не болса соны меңгеру керек.
сөйтіп жүріп бір уақытта бір күні менде ас жүрмей қалды. Яғни тәбетім жоғалып кетті. Тамақ жесем құсқым келеді, жей алмаймын, тәбетім жоқ. Тамырым ұстап көремін, мына тамырдың өзі үшіне саусақпен не қалады, мына үшіне хабар береді, мен үшпен үстіне ұстайды, тамыр басқанда үш саусақпен ұстайды. Сол тамырымды тұрып, ішкі дүниемді тексеріп көрем, бәрі дұрыс. Бұл қалай не болып қалды деп, сонан түктібайдың ордасынан бата бардым, сенің гүлжәнәттің бар, кім табатын. Бата тұрып та, бата шығып тұр, не дейді, өт жолыңа дем салып кеттім деп. Бата да шығып, тер бұрқ ете қалып, сонан бойым біртүрлі болып, үйге келдім де айтты, ет аш дедім бірден. Сонан ет аш, бір табақ етті өзім жеп алдым да, керіліп деп. Сонда ана қазір өт жолын тас байланып, әртүрлі нәрсе тас тұрып қалған ғой. Енді оны дәрігерге қосамын көріңіз, сіздің дұрыс қаншама уақыт өтеді онан. Ананы алып қаншама, сонда бір бата бірақ сөзбенен дем салдым деп, анау тасты алып тастап, мен өзім бөліп терім бұрқата қалып, емдеп батадан шығарып. Міне ол батаға жауап берді қазір. Ол сол құран үнімен жүреді. Батада ем болу керек, батада сол дем болу керек. Батада бізге адамға жүрекке кіретін иман болу керек үнде. Сосын батада тағы бізге мына тазартушы іштегі мына немізді ана көбісіне батан жылайды ғой. Ана іштегі күр қоқыс жағатын қуат болу керек. Сонда оның бәрі осы батада болу керек. Сол мына әр қайсысы сол үннің жолы. Сізге бір сұрақ қойсам бола ма? Иә. Мен 2001 жылы ашылдым ауылдан. Сол кезде негізі біздерге жетекшілеріміз айтатын, ақпарат алыңдар, құранға қолдарыңды қойды, ақпарат алыңдар дейтін. Негізі осы ағаның кезінде болды ғой ақпарат деген. Енді қара, біз қай уақытта келдік? Біз мысалы, сен айтып отқан жоқсың ба? Осы автожолын жазбасы жазылды. Ауылдың кезінде сол кітап жазылды, мен ауылға бірінші кітапты апарып көрсеткенмін. Сосын ауыл маған айтты, Тоқберген деді, мына сен барып қай аптағы нелер жазсың, мынаны түзе деді. Неге дедім? Қатты мынаны сынапсың деді. Сосын мен ойландым да, үйге келе жатып, қасқырдың үйге жатып да, мен неге жүрем керек дедім да өзім. Бір қасықтық мінезім бар, неге жүрем керек дедім да. Алдында соғалды мен Құдам сөзді редактор болып, Құдама бердім. Енді ана ішінде қате көп, не көп, ол енді өзі бір жағынан мединститутта сабақ береді. Ана нелерді алып та мамандарға беріпті. Сендер мынаны түзеп беріңдер маған деп. Сөйтіп редакция бергенде айтты, мынаның ішінде көп сөздер не қылды да, мынаны түзейік деген қой отырып алып. Ал ішінде мамандар бар, ана түзесе бүкіл денің бәрі компьютердің бәрі жабылып қалады. Құдай айтады, мынау неге әрәмәтті болды дейді. Үш рет осында жабылып қалды, сосын айтты түземеңдер деп. Қалай болды солай жазыңдар. Сол бірінші кітап сол хикметпен шықты. Ол кетті. Сөйтіп жүрген кезде сол кітапты, оның тарихы бар, сол кітапты не қылғаннан кейін ата жолынан таратқызбады. Сөйтіп жүрді, осы Қызылордаға алып келдім мен, Қызылордаға дүкендерге барып, осы алтындар таратты оны, сөйтіп жүргенде артынан келді де оның ішінде оқып отырып, сол жерде мен жазған. Ағыл бір өзі ата жолын алып шыға алмайды. Оған мына еркектер жәрдемге тұру керек деп жаздым мен. Бірінші кітап. Иә, сондай сол кезде батаның түрлерін, соны ана аққулар нелер оқып алған, барып ағылға айтты, сізді жамандап деді бір кітап. Енді ал қайдым оның сонан келіп басталды да онда алып тастандырған кітаптың бүкіл ортада таратқан кітаптарды лақтырды. Сол кетіп олды сонымен ақпараттың несін өзіміз ішімізден басталды. Біз үкіметтен масқапшылардан көреміз ғой. Біз сол өзіміздегі ақпаратты өзіміз құрттық мінекей. Сонымен болған осында келген кезде Құл Мұхаммед әкім болып келді. Сол кезде мына алтындар шығарды, батан бұл неден сұрады. Сыр бойының арбақтары. Неден аспаннан лақтырып жіберді. Сырдың жағасында. Иә, сырдың ашы сынақ қойды, етегімен қағып алды. Мені сұрайды, аға бұл не болды, неде батыр дейді да? Мен қайдан білемін, күтейік дедім. Сөйтіп жүргенше ана вертолет тікұшақ құлады. Оның ішінде Құл Мұхаммед қана аман қалды. Оның құлауының себебі сол осы кітапты кінәбаларға не қылып қудалатқан. Соның бәрін алдыртқан. Осы жердегі телевидение Құл Мұхаммед келген кезде күні түні ата жолын жамандады. Ана отырған секта телевизорды қосып қалсаң ата жолы деген тұрған қалыпты қана батыр, қалып тона батыр деп. Қазір сол Құл Мұхаммед өз рухани жаңғырудың бір несі болып отыр да міне. Енді ал енді жоқ атаныкі дұрыс екен. Міне 200 деп. Енді осының бәрі міне өзімізден болады. Сол кездердің өзінде біз айттым сол Құраннан сұрады дейді. Мен сол анау аққуларға неден келеді. Ана сайттарда мен жетімедім, мен ана лагерьде жатырмын, маған осындай ақша салса, мен әке шешемнен қалған миллиард деген ақшам қалды деген, ана сол мына Африкадан алып қат жазады. Ол көп осындай деп. Мен ана оны сол Құраннан сұратамын сол кезде.
Айтады, өтірік айтты дейді. Сосын алар алдайын, жарайды, мен саған ақша жібереді, суретін жібереді, нең жібереді. Сосынан да ана сөйтіптің сұрататын Құраннан. Құраннан сұраған кезде ана ұстайтын итіне дейін, әкешесінің ауруына дейін қойып беретін. Сол кезде батыда енді сендер ана 70 мың шақырманы Америкаға дейін сырқат берсін қоясыңдар деп. Сол кезде болды. Ағылдың кезінде болды деген. Міне, сол кезде енді тағыры ағылдың кезінде 4 кітап жазылды. Ол бір кітап болған немен жазылды? Жұрттың бәрі шалбар киіп жүргеннен кейін мен қарап бір қолда бір жындылықша ана тұрған үш бұрыс деген жын ақпарат. Сол кезде сол ақпараттан Құраннан сұрап келді. Міне, сол біздің аққуларымыз сол Құраннан ана ақпараттан бәрін Құраннан маған алып беріп отырды. Мен қандай сұрап Құраннан сұрашы деймін. Содан бірақ қашатын аққуым. Ана әйелім қашатын, не қолым тимей жатыр деймін. Неге қолым тимей жатыр? Мен білмеймін ғой. Құранға тұрсын мен ана келген аққулар қарлығашып кетті, соны сұрашы деймін. Ол жылт етіп келеді де, бір екі сұрақтың айтады да қашып кетеді. Мен мынандай тізім жасап қоямын. Сұрата алмаймын. Ол не екенін білмеймін ғой. Сөйтсем, ол Құранға тұрған кезде ана Құран үн келеді, ана сұрақ терең жәннат құпияларын келеді. Ол дүрген адамға салмақ түсіреді екен ғой. Ол сонан қорқады екен. Маған айтпай. Сосын не істедім? Мен осында жатып отыратын бөлмемнен терезені шығарып қойдым көшеге қарай. Неге? Әйелім даңғы үшін. Қарап отырамын, жазып отырып компьютерде. Қолы болса біреумен әңгімелеп жатқан кезде қағазымды жетіп барып, жүрші деп қолына жетіп келіп Құран алып барамын. Міне біз Құранды болды. Мен сондай амал жоқ, сосын тұрады. Сөйтсе ана қиналады, ана кейін сұрайсың. Ана тұрған ана Құранды үндеген, онда ауыр салмақ бар, онда не бар. Енді оны мен ол кезде білмедім ғой. Оны тағы Астанадан үйрендім. Астанада ақылдарға айтатын, ылғи ақсақ, тоқсақ бір жындыларды маған аталар жинап берді ғой деп дедім де, бұл сендер бұл қаяқтан келдіңдер деп сөйтіп айтатын. Сөйтсем қайта анау негіз ішкі нелер мақты өздеріне қарсыға сондай ақыларды алып келгенде бәрінде бір өзінде жындылық бар, сонан шығарып тәрбиелеу керек екен де. Міне қайта дұрыс болған екен, солардың ішінен шықты. Сөйтіп жүріп бірақ қолымыз ана Құранға тұрған кезде жарты сағат Құраннан сұрақ қойдым. Бұрынғы сонда біз Алматыда бұрынғы сұраған сұрақтарды құрадым ғой кітаптағы. Соны ғана алып беріп жатыр, алып беріп жатыр, аға жіберіңізші дейді. Жоқ, тағы бір сұрақ сұрайын деп. Бір кезде соны ал болды деп барды, лақылдап құсты есіктің алдына барды. Не болды десем, мына ішімдің бәрін өртеніп бара жатыр, сіз жібермейсің дейді да. Ана Құран қалған кезде мына қамшылаудың несі көрдің ба? Сендер айтып отырсыңдар Құранның үні деген. Қазір сендер іштерің тазармай, іштеріңдегі ана ластық кетпей, ішектерің бәрі тазармай, осылардың бәрі мына дәреттің маңыздылығы, арам ас пен осылардың бәрі сол ана Құран үн жүрген кезде ананың бәрі өртейді іштеріңді. Жақсы. Міне енді осыдан кейін тағы мынандай осындай Құран үніне жалғанған Данахан деген шәкіртіміз мына алтындар біледі. Осы жерге қамшылап да жүрді. Құранды ол 45 рет оқыды. Мен сол енді 40-тың маңында оқыдым. Түнде мен тұрған кезде дәбілге Данахан кітап Құран оқып отыратын. Сөйтіп жүріп 4 жыл оқыған кезде бір күн айтады Құранды. Тоқ бірін қараш, мұнда қараш, мұнда қараш, не болды дейді? Тоқа, мынаны қараш дейді, мына 4-ші кітапта жазбаны дейді. Мен осыны 4 жыл оқып келіп түсінбеппін дейді. Енді қарасам мынаны бәрін маған керек сұрақ тұр ғой дейді да. Сонда Құран оқыған сайын адам сұрағанда ана нені философияны да психологияны да бәрі мына сендер мына үнге жалғанасыңдар, Құран оқыған сайын соң ана үн арқылы бәрін анықтауға болады. Міне керемет сонда хикмет. Енді сол Данаханымыз иманды болсын, қазір неме келіп жатыр, сол іші іріп кетіп қайтыс болды. Міне ол жауап бар. Мен енді сұрадым, бұл қалай болды? Енді менің енді дейм жаңағы кішкентай бір қателік болса тамақтың несі болса сендер ашуландыңдар деймін. Болса да келіндердің бәрі жиені ашу деді. Келіндің орнына ешқашан тамақ ішкен жоқпын. Әйелімнің өзінен кейде бір жылдап тамақ ішуген уақыттарым болды. Көп болмаса 5 күн ашығамын. Жындылық бұл маған көмек берді да. Ешқандай аштықтан қорықпаймын. Қатпомын өзім тамағым істеймін. Сөйтіп жүрдім де бірақ Данахан сол менің әйелім сол мен тамақ ішпей жүрген кезде әйелімнің қолынан ішті. Сол мен ана келінің қолынан ішті. Енді жауап тартқанмен де білек былай жүрді. Мен кейіннен өмірден өткеннен кейін уайымдадым. Шында мен зиян тиген шығармын. Өйткені енді оған мен тамақ істеп бере алмаймын ғой. Бірақ ол енді үйде жатқаннан кейін аналардың қолынан тамақ ішті ғой. Сол зиян тиді ма деп. Сонан атаға сұрақ қойдым. Мен соны білейінші. Неден болды дедім. Ана ауыл неден қайтыс болды деген соған жауап келгенше, соны қанкетті ол мына іштегі не тазармай қалды. Құран үніне жалғанды. Соңғы рет мына екеуміз кездескенде оған додырға жат деді. Маған астынан сұратқан кезде дереу оны марал бабаның басына апар деді. Сөйтіп Алматыға келдім де, соны ана қасымда Құрбанбай деген жігіт болды. Екеуміз соны арқалап пойызға мінгізіп марал бабаның басына келді. Қайтарып пойызға өзі мініп қайтты ғой.
сонда әуелді мына мінген кезде сынақ болды, келмей қалды, пойызға билет алып қойған мен оған, енді кетейін деп тұрған кезде сол қатта келді, ойбай тоқа мен дейді. Шана ана сынақ салған, келгісі келмеген, енді жібермейді ғой ондайды. Сөйтсе айтады, мен дейді бір кәрімет көрдім дейді. Не? Ата бұл арбам кәдімгі ағыл айтатын еді да, мен арбақтың сілдерін дәл солда болып келді дейді, көрдім алдына дейді. Келді де дейді, маған ұрысты дейді. Сен ит не дейді, не істеп жүргенің деп. Қазақта болмаған қасиетті Алла тағала саған берейін деп тұр, сен не істеп жүрсің деп. Соны шайнап бергенді жұта алмай жүрсің ғой деп. Тағы да бір нәрселер көн кейін айтамын деді да, бірақ айта алмай ақыретке өтіп кетті. Міне, сөйтіп маған сөкті дейді да. Сонда міне осындай жағдай мынау. Қасиеттің жоғары жеткен сайын ертең біз ана әулиелік ең жоғары дәрежелерге кезінде оның аталарын меңгерген, олардың құпияларын жасырып кеткен 70 әулие миғражға көтерілген қазақтан. Онысы ашық белгілі. Соның бір шәкәрім атамыз. Сол миғражға көтерілетін еркектерге сендер жалғанасыңдар. Сол аспандық қуатты сендер аласыңдар. Ол тұрған радиация. Еркек тазарған сайын оның ана атаның шауқатын көпінеді, ана радиациялық деңгейін көтеріледі, ол әйелдерге тазарған ауыр болады. Біз қазір бір-бірімізді өлтіреміз сонда шынында. Міне сондай жағдайда мына іштің іріп кетуі, өмірден өтіп кетуі ол тағы осы қайталанады. Ағылдың мінекей Құранның үніне жалғанып тұр, оған қасында жүргендер арам ас берді, әйелдер сонан кейін ағылдың іші іріп кетті, құртап кетті, өмірден кетті. Ал енді оның өтірік болатын болса, соны өтірік деген адам ертең маңдайына тиеді. Бірақ нәрсе керек, таза осы сендер сияқты тақуа алып келсін, сол кезде маңдайын тарс тарс тие бастайды. А рас екен ғой деп. Міне бұл осы қазір бұның бәрі сендердің қазір қолдарыңда талай адамның өмірі тұр міне. Міне, оны соны ескерін. Осыны енді, ол неге? Осыны қазіргі кез келген, арақ ішіп жүрген, алқаш кез келген, наша ішіп жүрген, кез келген еркектерге, онкологияда жатқан сондарға, осы мына сендер мына білезік таққан, осы мына қамшы өткенде сені тамақ беріп, осындай таза жер ұстайтын болсаңдар, олар өзінен өзі жазып кетеді. Жазып кетеді. Арам қойып кетеді. Міне. Бұны ауру астан тауған. Міне, қазір сендер осы Алланың қуатын жеткізуші міне қолдарында тұр, сендердің бой өрістеріңде тұр, сендердің ұстаған бүкіл тілдеріңде тұр. Міне, бәрі сендерде тұр. Сондықтан мен де бұған немен қарау керек бұл аманат. Сонан кейінгі мінеге, қазір ана әйелдерге айтсаң, ой, біз анамыз ғой, біз боламыз сен деп айтады. Анадан садақ етсін деймін де кейде сонда. Анаға кәрі болсын деп жеткен мына аналық деңгейге алтын енді ғана етіндік келе жатыр да. Бай ана жақта жүр, өз мінекей қаншама жетімді өсірді, мінекей аналық деңгейге әлі алтын әлі мен байқап жүрмін, әлі оған жете алған жоқ. Аналық бұрын біздің әжелеріміз болған. Мына үлкендерің білетін шығарсыңдар, әжелеріміз қандай киініп, қандай сөз айтатын. Біз ана құртын шашып бақшасына түскенде өй көбейгір тұқымың жайылғыл деп соған кемпірлер бізді қарғады десе, сөйтсе сондай сөз айтты. Міне бірде бір артық сөз айтпайтын солар кезінде ана болған. Қазіргі сендердің мақсатыңдарында міне осы аналық қуатқа жалғану. Басты мақсат аққу деген тек қана бір сендерге бата шығару дейміз. Сонан кейінгі тағы сендердің атқаратын кезінде мына ағылдың кезінде бір керуен шығару деген бір сендерге міндет болды да. Керуен шығармасаң аққу емессің. Сен қалай да керуенге адам апаруың керек деп салт салып қойғандай соны ақшасын жинап өткізу керек. Маң бәсе сол дүние тұр. Сөйтіп жүріп талай аққулар байға келмей қалыпты. Міне енді хабар келді бақ. Талай аққулар қылтық алаңсыз сонда кейбіреулерге сондайған біреулерге біреу зорлап қосыпты. Бақытсыз болып қайтадан ажырасып кетті осындай міне. Осының бәрін кім істеді? Талайдың аузына шықпатын аққулар деген рахат кез келген жерде төсекке жата салуға болады деген. Оның бәрі таяқ мінекей. Аққу десе сендерге аққу деп кім ол жүрекпен байланысты нәрсе. Таза жүрек. Міне сондықтан әйелдердің жүрегі оның аты аққу болу керек. Еркектердің жүрегінің аты сұңқар болу керек. Жүректің сес болу керек. Міне бұны қазір біздің осы тілші, білімді, журналистер, мына діншілер осыны жақсы пайдаланып отыр. Бұнымен сендер өздерің күреспейтін болсаңдар, олар солар арқылы сендерді қаралайды да жатады, бірақ бір жағынан ол жақсы. Сендерді жамандаса қуаныңдар. Сендердің қайғы қасіреттерің, сендердің алмай жүктерің, сендерді жамандағандарға ауысады. Біз қазір осыны осымен де Құран аударып айналысуымыз керек. Кімнің жолы байланып келді, кімнің ниеті келді, құрбандық шалып, Құран хатын алдырып, ана тағдырын дақтырып жүкті, сол осы ата жолын жамандап жүргендерге қарай аударып отырамыз. Ал көрсін олар енді жүкті. Сосын еңбектеп күледі.
Енді мына бұл айтылатын әңгімелер көп енді. Ем туралы да, не туралы да халқым. Енді сендер де қазір енді келген сайын мен де тықпалап айтып жатырмын. Не нәрсені айтыр? Ол оның көп мына халыққа айтылмаған нәрсе сендерге айтылып жатыр міне деген. Сондықтан оны қазір көп нәрсеге тоя тақпалдыңдар да енді білетіндей. Сосын сұрауда не қылмайды. А бірақ сендердің қазір осы білетіндерің, сен көргендерің көпшілік білмейді. Не екенін білмейді. Мына көріп отыр, мына орыстан келіп отыр. Бұлар кімнен келді? Бұлар да Алла Тағала бұларды осы періште өмірге әкелді. Өздері ізденді. Ту Россиядан біз мына жерден ерінсе, бұлар Россиядан барып, ауылдың алдынан өтіпті, үйден өтті. Бірақ айт, кеше айтып отыр, бізде ешқандай тәрбиеші болған жоқ дейді. Солай ғой. Тәрбиеші болған жоқ дейді. Ешкім үйреткен жоқ дейді. Мінекей, сосын енді мен айттым, жарайды, сендерді ешкім үйреткен жоқ. Ешкім мынандай мынаны жамандықты көрсеткен жоқ. Оны білмедіңдер. Қазір осы уақытқа дейін халықты алдадыңдар, өздерің де алданып келдіңдер. Енді осы бүгін менен жабайық оның кітап болды. Құдай кешірсін деп айтайын. Құдай кешірсін оны. Бүгіннен бастап ақпаратты ашайық. Бәрімізге де сол да. Сосын енді осы ол қазір менен осы естіп отырсыңдар. Ана жазбада жазылып жатыр, бәрі айтылып жатыр. Ата жолында енді ата жолының білімі жоқ деп кім айта алады? Ата жолында хикмет жоқ деп барлығын кім айта алады? Ата жолының енді хикмет жоқ дейтін болсаң, енді айтыңдар, мен бір өзім бүкіл тарихатшыға қарсы тұрайын, хикмет. Сіздер көмектесесіздер. Құраннан дерек алып беріп. Мен бір өзім бүкіл масхабшыға қарсы тұрайын. Айттық қой, сұрадық құмына. Жел болып тұр. Сендер кеткенше Алла Тағала бізге сыр бойына самал жел соғарып тұр. Мына қонақтар келіп жатыр. Өткен сыр бойының адамдар үйренген, бізге бәрібір 40 градус болса да, кәдімгі ойнап күліп жүре бердің. Ал сендер жетісудан келген, онда тұншығасыңдар. Ауа жетпейді. Қазір ауа беріп тұр. Бұл да не? Бұл соған біз лайықпыз ба? Лайық емеспіз. Бірақ Алла Тағала біз соған лайық болсын деп бізге осындай хикметін беріп жатыр. Торғайға дейін келіп сәлем беріп кетіп жатыр. Көріңдер ғой ана алматылықтар. Қалай? Амал жақтан ұшып келіп, мына жерге торғай қонып жүрді, ешкім қорқатын емес анау. Сөйтіп шығып кетті. Не? Міне ол неге айтып отыр? Соны қазір масхабша ғана дінді білетінін айтсаң, ол қайдағын айтты дейді, мен торғаймен кездестім маған. Мысықпен бір күні мысықпен сөйлесіп жатырмын, мысық жатырып, қаржан жағында сүйек, не аяқтар айқастырып қойған, мен әңгіме айтып отыр да. Сосын айтып мен, мына жатқан жерің лас қой дедім да. Жоқ дейді, біз дейді, не дейді жаңағы, Әубәкір Сыдық көрсеткендей деп қанытты, соны ажырап кетті. Мынау мысық болатындар, кәдімгі мынау масхабтардың олардың көбісі сол мысыққа айналады да оны нелері. Сол екен ғой дедім. Содан тағы немен біраз нәрсемен сөйлесіп тұр деді. Сосын бір күні торғаймен сөйлесіп, қашып кетті, не қылды? Сосын торғаймен әңгімелестім да, торғай маған айтады, әне бәле дейді анау, мынау құзғын мені қуып жеп қойса, жорғақ тұрмын дейді. Сен кімсің десең, алпыстағы шалмын дейді да мен. Сол кезіміз қазақтың несінде тұр ғой, алпыстан торғайды, алпыстағы шал дейді. Өлеңде бар. Ахмет Байтұрсын да біреуінде әлден бір жақ туады да біреуінде тұрып осында. Алпыстағы торғай туралы, алпыстағы шал. Сонда осы жанның бәрі сондай ғой. Енді сондай жандардың бәрін көрсетіп, енді бұны қазір сендерге айтсам сендер үшін, ал енді мұны айтсам бәрі рекарнация, бұны өтірік айналып кеткен соған келеді ғой. Біздің бәріміз қазақ тұр, екі түп бір қалғанымыз ба дейді. Біздің ал жан жағынан туысқан болғаннан кейін, кезінде сендер неге осыны үйретпе? Мынау неден орыскен неге келіп отыр? Айналып келгенде осыларымыз біздің жанымыз туысқан. Бұрын кезде бір жерде өмір сүргенбіз. Сосын ана жан деген өзі кәдімгі тылсым құбылнама дейді, магнит сияқты бір бір тартады. Қазір осы неғып жүргендер біздердің жанымыз ұқсас болғасын сендер осыны келтіріп жатыр да. Ал енді жандар ұқсас емес нелер, олар ана жақты тоқ берген құрсын деп жамандап жүр да. Ол сондықтан мына жандардың өзі сол тоғыз неден тұрады, сипаттан. Сол тоғыз сипаттың сол біз ұқсастығымыз біреу. Міне осындай келіп жатырмыз, бір бірімізді туысқан адамдай қарсы алып, бір бірімізге тәңгі осы бір ағайын туғандай. Енді күні қарлығаш кеше қалып қойып еді, қалай болды? Артынан шырылдап жетті әйтеуір. Міне осы ғой енді, ол да содан бір жоғалтып алған сияқты. Ал жаның соны іздейді мінекей. Сондықтан жан ғылымы деген мағрифат осы маңдаймен байланысты. Міне ол сендерде. Осыны енді мына тарихатта да мына неде жүргендер жаман емес қой, ол енді алланы танысақ деп жүр, бірақ оларға осында сендердің Алла Тағала берген, сендерге берген нәрсені Құдай беріп жатыр, оларға жетпей жатыр, сол иман жетпей жатыр.
оларға сол ата-бабалар тарихына жалғаны жетпей жатыр мінекей. Сендердің мына осы жандар, жандық қуаттарың оларға жетпей жатыр. Соны сендер тәрбиеші болуларың керек. Ал енді кімде қандай сұрақ бар? Көкейде жүрген. Сендердің сауалдарың аса қалыпты ессін. Мені сөйлетіп қалыңдар. Болмаса жалғыз өзім отырып сөйлеймін, оның ар жағын кім тұрады? Жан болады, тән болады, сонау рух болады ғой. Енді адамда жан, тән, рух деп енді бір жалпы тұрғыда айтамыз ғой енді. Адамда өзі жеті жан болады. Жеті жан? Адамда жеті жан болады. Соның алтауы біздің сезім мен тенімізбен байланды. Алтау араздығы ауыздағы кетеді дейді. Сол мына алты жаның сені танымай қалса, енің менің оның несі, ана хайуан төменгідерсі ит, алты ағайын дейді. Мына ит кәдімгі сол алты жаның бірлігі тұрған. Одан кейін төменде жәндіктер неге кете береді сол? Әр бөлек-бөлек көп. Бағана айттым ғой, 10 бөлікке бөлінеді деген. Сол алтауы. Енді сол 10 бөліктің төрт бөлігі, төртеу түгел болса төбеден келеді дейді. Бізге жанды Алла Тағала аманатқа берген негізі басқарушы. Бізді кім сендерді сөзді үйретті? Ешкім үйреткен жоқ қой. Өздерің сөйледіңдер. Кім сендерге сол мені абайтамыз айтқанда, бала кезінде дейді, анау не, мынау не деп адам білуге құштар болады дейді. Бірте-бірте біз тәніміз сен өскеннен кейін сосын ана біз білуге ондай асық болмаймыз дейді. Сөгезде дейді, бала кезде жан күшті екен дейді. Міне. Бала кезде ана жан беріледі, сол жанда тұрған ақпарат бар, сол жанда тұрған ақылдың талабы бар, сол жанда абай атамыз, сол жанда үш нәрсені айтып кеткен. А, мынау деген ақылдың деген, мына жанның деген үш қуаты бар деген. Оқсаңдар, 40-шы сөзде тұр. Сол үш қуат, сосын 4-шіні айттым, ол 4-ші ақылдың талабы, ол жынмен байланысты тұр. Осы төртеу түгел болса деп, ана жанды келген аманатқа біз сол төртеуін түгелдеп, сосын қайтып береміз. Мына сендерге хикмет болады. Ана басыңды көресің, я болмаса өзіңмен өзің қоштасасың. Сондай болады. Ана өлімнен өткізеді. Ана соны Құранда айтқан. Сендер жәннатта барғанда бір-бірің танисыңдар деген. Қарама-қарсы отырасыңдар деген. Қазір сендерден сол жан тастап кетті ме? Әлде тастап кетпеді ме? Ол белгісіз. Ол жан түбі сендерден ажырайды. Сол кезде мына алты жанның басқаруында қаламыз. Сен ұйықтаған кезде қазір маңдай көзің сол жан арқылы көріп жатыр. Сол жан ақыреттен берген. Маңдай көзің ұйықтаған кезде ол жан кетіп қалады. Арылып келеді, ол бекет атаның басына барып келеді ме? Ол маң, сен бақсауды көресің түсінде. Сен беккені көруің мүмкін түсінде. Ондай сол жан бар. Сол бұрынғы жүрген іздермен жүреді. Сенің түсің, аяның бәрі сол жанмен байланысты. Сол бар өзің таныстарын іздейді. Сол өзің бар, сол кеңшілік алланың кеңшілігін несіп іздеп, сол қуат алып келеді. Мінекей. Белгісін алып келеді. Ал енді мына төменгі алты жаның ол сенде қалады. Егер де ол жан шығып кететін болса, сен пұтыңа жіберіп қоясың, неге жүрегің тоқтайды, бүгін мына ағзалар тоқтайды. А біздің ағзаларымыз жүргізіп тұрған мына төменгі соны айтады. Сол жанды біз алтауды біз сол бір жанға айналдыруымыз керек. Міне, бұл тұрған енді оны қазір сендерге қиындау болғанмен де түсінікті. А жалпы халыққа ол түсініксіз. Ал енді жан мен рухтың екеуінің айырмашылығы бар. Мына рух деген негізі мына жынмен байланысты болады. Рух деген жынмен байланысты, жын қуаты арқылы бейнеленеді. Рух біздің жынымыздың тазалығына қарай бейнеленеді. Ал ол Алланың сөзі ғой мінекей. Рух деген Құранда айтқан, Иса пайғамбар рух Мәриямға жалғастырған деген. Яғни әйел Мәриям анасынан қансолда жалғастырған, бірінші анасынан берілді, сонан Иса боп бөлініп шықты рух. Рух деген осы ұрпақ, ол жарық. Ол туралы рух деген жарық. Сол жарықты біз көбейтуіміз керек. Ол енді жан ақ түсті, рух деген қызғыл сары түсті, әруақ сол енді рухтық сипатқа барады, бірақ әруақта жан да болады, жанынан бейіп, барып бейіп болады. Енді адамдағы мына қуаттардың саны негізгі саны мынау 49. Мен не қылады? Иманның саны 49. Мен ана сандық не болады? Кейін біз оған да келеміз. 41 періште болады. Мына періштенің бәрі адамға қызмет етеді. Жалпы адамзаттағы бүкіл бар нәрсенің бәрі, періштенің бәрі Әзірейіл болсын, Жәбірейіл болсын, Исрафил болсын, Зулкафил болсын, бұның бәрі Алла Тағаладан адамға қызмет жасайды. Қазір мысалы сол енді айтады, сенің ажалыңды аузын айтады да Әзірейіл келеді дейді. Әзірейіл қалай келеді? Әзірейіл ол қуаттың аты, ол періштенің аты. Періште не ол? Егер
мен кімді түсірсем де адам бейнесінде түсіредім деймін, ол болады да бір батыр болып кетеді сенің жаныңда. Аватар түседі ғой, батырлар айтады ғой, жаныңды қағып алса не болады деп. Ана әзірейілдің атқарушы батырлар. Міне. Жәбірейілдің атқарушы осы ақындар, жазушылар осы олар болды. Міне. Ұрықты не болды. Бәрін айтқанда сол адам арқылы бейнеледі. Адам бейнесіне келеді. Ібіліс те адам болып келеді. Ағыл жаңа айттым, ағыл аяннан көріп атты, соның есінің ағыл қазір ерекше бір белгі болмаса, енді ана трикомен келетін болса, я болса жалаң бас келетін болса, қара киім болып келетін болса, ағылды таңын, ол ағыл емес, ол әбіліс. Өйткен ағыл қазір миғражға көтерілген, әуелік дәрежеге өскен, ағыл шапаннан келуі мүмкін. Ағыл болмаса басқа, ол енді мүмкін тоқ бүлгін болып келуі мүмкін. Мүмкін басқа болып келуі мүмкін. Енді ол миғражға көтерілген дейлер, сенің өзің танысың болып келеді. Ол тікелей болып келмейді. Мысалы, Яссауи болмай, мен Яссауи болмам деп болып келмейді ешқашан да. Ол сенің басқа бір болып келеді да, бір айтуы. Бір молда имамның бейнесінде келеді да, саған ақыл айтып келеді. Міне, бейнеленді. Мұхаммед пайғамбарда да сондай болып ақыл айтып келеді. Айтқанда олар осы сол арқылы өткені оның жалғасы. Енді оның алдында кейінде маған Мұхаммед пайғамбармен кездескен кезде маған айтты, сен өмірге үш рет келгенсің деді. Мұхаммед пайғамбардың кеудені түртіп түсе жүрдеп бір мең бар еді, сол кейін ұлғайды, не қылды, өсті, қанады, қайтадан мең болды, бел қалды да, сөйтіп та аяққа таңба түсті. Ана сол кейін дегенде Мұхаммед пайғамбардың кездескендерде міндетті түрде денесін таңба болу керек. Сонда мен сұрадым, қалай сонда сіз ше деп мен де үш рет келдім деді. Ол Құранда тұр, Мұхаммед пайғамбардың өмірге үш рет келгені. Енді онан кейінгі Мұхаммед пайғамбардың өмірге келгені Ахмет Яссауи бабамыз. Соны ашық айтқан. Ұрпағым деп мені өпті деген сәлидаттерде несі бар. Мұхаммед пайғамбар Ахмет Яссауи бабамыз мінекей. Арысты енді Бекет атамыз ол Арыстан баба мінекей. Түктібай атамыз ол тұрған Ысқақ баба мінекей. Қазір әуелі әмбиелер сөйтіп кете кетеді, енді айналып келгенде сендердің достарғандар бір әуелімен бір анамен бір байланысы бар. Жан дегеннен соны шығады да. Жандық тұрғанда біз осылай жалған кете береміз, кете береміз. Бір жерге барыңыз бәрі көрген сөйтін жерін өткен сөйтін. Сосын бір жерді көрдім мына деп тұрған сол бұрынғы өмірінен. Сондықтан бұрынғы өмірлерің күнәларың бар. Мен күнәсіздермен де айтуға болмайды, бұрынғы өмірден күнәларың бар. Осы кешегі қыз күннен бастап жасаған күнәларың бар. Мінекей оң қол солға. Осының бәрін біз тазартуымыз керек өзіміз соны амал қылып. Сондықтан ақталып, ешқашан да мен күнәсізмін деп айтпаңдар. Мен кереметтім деп өздерің ақтамаңдар. Біреу сендерді жамандаса, я шынында солай шығармын дейсіңдер. Болды, сендерді ана жамандық кетеді. Сендер шынында сол жамандық тұрса, сен мойындай салсаң, сенің жамандық қанағың барып жабысады. Ол Құдайдың солай жаратып қойған заңында. Бір әйел біреуді жамандамасын дегеннің өзі сол. Біреудің бір бірін жамандасаңдар, сол жамандығын сендер аласыңдар. Еркек әйел болуыңыз мүмкін е? Кейбіреулер бұрынғы еркек болған, сен ол жанда еркек ұрғашы деген болмайды жанда. Жанда ол болмайды. Біздің рухта бола ма? Кісілік, рух кісілікке бейінділік кісілікте болады. Көрдің бе? Мына неде жанда еркек ұрғашы, ол періште болды. Жан қанатын періште. Сондықтан бұның енді бұны қазір тереңдеп айта берсек, ол кете бір кеуеді, оны оған әзірге ол кейінгі жалғастырамыз, айналып келгенде ертең біз осы қазіргі өсірген жанымызбен, өзіміздің осы алты жанымызбен қайттан өмірге келеміз, алтау болып келеміз ба? Біреу болып келеміз ба? Ол Құдай біледі. Мәскүр Жүсіпке Түркістанға қонаққа келген, сосын айтты, о, сіз осындай керемет осы әулеп кісісіз, енді қашан қонаққа келесіз бізге деймін ғой. Құдай қаласа 400 жылдан кейін келемін депті. Бәрі таңғалып қалып, мына кісі не 400 жыл жасай ма сонда деп. Сонда кезінде аталарымыз айтқан ғұламалар 700-де бір рет қайталанады деп. Сондықтан енді не ол сендердің ұрпақтарыңда әл фарабилер келеді. Сен қайбат, сендердің ұрпақтарыңда ертең қабанбайлар келеді. Сендердің ұрпақтарыңда абайлар келеді. Сендердің ұрпақтарың осы әуелден осылай неғат бұны айналып келгенде, сөз осы сендер мына ұрпаққа қуат беруге сендер дайындап жатыр. Сендер әже болып, соны тәрбиелеп, ертең қайттан абайларды, әл фарабилерді, біздің отқан сол ғұламаларды, сендер соны қайттан тәрбиелейсің, анасыңдар. Міне, аналық деген сол, отырып алып, шаш жабырап отырып, мен ана деп айт деген, оның бәрі әшейін шайтандық. Ана деген, ол ертең Алла тағала оны сыйы қоса береді.
ана болдым, ана болдым дейді. Сондықтан бұл жағын тек қана мен бұл жұртқа бата алып беріп, керемет емес, керемет.